Ал Павлодардағы әуежайдың дәл етегінде керісінше құрылыс қызған. Бұл жерде тұтас коттедждер қалашығы салынып жатыр. Осы аумақтан жер телімін алған тұрғындар күнертең салған баспанамызды қайта бұзып тастайма деп алаңдайды. Сол себепті былтыр қазан айында жергілікті билікке хат та жазған. Алайда нақты жауап жоқ. Мәселенің мән-жайын меншікті тілшіміз анықтап көрді. Әуежайға іргелес мына үйлер кеңестік заманнан бері бар. Бұл ұшқыштар мен техниктерге және ұшақтарға қызмет көрсететін басқа да мамандар үшін салынған. Ерекше дейтінде еш нәрсе жоқ. Бар айырмашылығы сол уақытта осы үйлердің тұрғындарына мал, құс, тіпті ит ұстауға тыйым салынған. Өйткені олар шу кезінде кедергілердің пайда болуына әсер етуі мүмкін. Бұл авиация саласының жазылмаған заңы. Ал ресми талаптарға келсек, әуежайдан 15 шақырым аумақта күл қоқыс төгетін орын, мал өлекселерін тастайтын қорым, аса биік ғимарат болмауы тиіс. Мәселен, осыдан бірнеше жыл бұрын Павлодардың ипподромы аяқ асты бұзылып, басқа аумаққа көшірілді. Себебі жылқы жайлаған жерге құстар қаптап, әуе лайнерлерінің самбауына бөгет болған. Возражение аэропорта Павлодар. Тіке талап қойды Павлодар әуежайы. Әуе транспортың қолдану заңына сәйкес іле шешім қабылданып, орнитологиялық жағдайдың қауіптілігіне байланысты ипподромды ондағы жылқыларды да алып кетті. Олай жасамаған жағдайда кім білет не боларын? Мәскеудегі соңғы жағдайды білесіздер. Ұшақ құстарға соғылып, апатқа ұшырағанын. Ал қазір дәл осы аумақта коттедждер салынып жатыр. Жылқы ұстайтын атқора, мал бордақлайтын база бар. Арман Ержанұлы бес баланың әкесі. Кеңірек баспана салу үшін былтыр 15 сотық жер телімін сатып алған. Алдағы жазда құрылысты аяқтап, осында көшіп келмек. Ең проблемный мәселе жылту. Сол жақ шешілмей тұр. Себебі аэропорт жақын, ертең бәрі көмір жақса, қауіпті деп санаймыз. 2006-дан бастап берді осы учаскелерді. Свет болмағасын бәрі тұрды қозғалмай. Енді свет бергесін басталып келе жатыр құрылыс. Жеке адамдар ғана емес, әкімшілік дәл осы аумақта нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша 55 коттедждің құрылысын бастады. Орталықтандырылған жылу жүйесі болмағандықтан оларда көмірмен жылытылады. Әуе қалашықтағы тұрғын үйлер жобаға сай қатты отынмен жылытылады. Негізі әуежаймен екі ара үш шақырымнан кем болмау керек. Қазіргі құрылыс бір шақырымдай жерде. Бірақ алдын ала дайындалған құрылысты жобалау сметалық құжаттары бар бізде. Құжат құзырлы орындармен келісілген. Оның үстіне дәл осы аумақта жеке үй салу үшін 450-ден астам жер телімі берілген. Ертеңгі күні мұржадан шыққан түтін ұшу алаңын тұманға айналдырмасына кім кепіл? Адам тұратын жерге ұшқан құс қалайша қонақтамайды? Жергілікті билік жайбарақат болғанымен авиақалашықтың болашақ тұрғындарын осы сұрақтар жиі мазалайтын болған. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан.